Ассаляму алейкум, мухтарам милләттәшләр, сез татарлар тапшыруын қарайсыз. Бүгін 8 март, халықара хатын-қызлар көне. Һәр кем аны үзенчә қабул итә, ярата. Чөнки әлеге бәйрәм һәрбер йортка күңелле мизгелләр өсти. Безнең тапшыруыбызда да бүгін гүзәллек тантанасы. Һәр бәйрәмнең үз тарихы булган кебек, халықара хатын-қызлар көнен тантана итүдә очраклы хәл түгел. Аның да өз вақиғасы бар. Бұ хақта да жеткірірбіз. Ең бірінші сөзі біз түрлі түбәктерді ғымыр етіп, шын татар хатын қызы езін сақлаған, ана назын бері алған, түрлі тармақларда қызмет етіп, зур дәрежелерге ерішкен гүзел затларыбыз хақында. Элек хатын қызларға қызмет хақын ерлерге қарағанда озырақ төлегенлер. Оларға инженер, табиб, хуқуқ сақшысы болу, өзләре тілеген оқу йортына кіру мүмкінлігі берілмеген. Қайбір иллерде йөзләрін ашып йөрерге, ерлер білә бір үстел ортына отырып ашарға да рұқсат болмаған. Аны ауыр хызмет, наданлық, құллық басқан. 1908 елның 8 март ертәсендә Нью-Йоркның мінгілеген хатын-қызы құллыққа төзе алмайша іш ташлап, ерлер білән тегіз хуқуқ тәләп етіп урамға шыға. Яңғыр сибәләуге қарамастан құлларына балаларын көтерген аналар сафы арта бара. Демонстрацияны қуып таратырға бұйрық алған полиция хүжімі дә қорқытмай аларына. Шушы вақиғадан соң Америка хатын-қызларына тілектәшлік һәм бердәмлік йөзіннән 8 март халықара хатын-қызлар көне деп исәпләнә башлай. Бу көн Европа илләрендә беренче тапкыр 1911 елда, Россиядә 1913 елдан билгеләп үтелә. Бүген исә барысы да башкача. Хатын-кызларыбыз дәрәҗәле эшләрдә хезмәт итә. Аның үз урыны, үз сүзе бар. Билгеле татар хатын-кызлары арасында да дан казангандары байтак. Алар дөнья тарихында да үз изләрен калдырган һәм калдыра бирә. Программабыз ишендә без күп кенә күренекле шәхесләр хакында һәр даим җиткереп торабыз. Менә мисал өчен Алман илендә яшәүче Венера Вагызова. Ул татар халкын таныту өчен көрәшә, бик күп гамәлләр кыла. Минем фикерем, безгә билингваль мәктәпләре бик кирәк. Монда Берлиндә шундый мәктәпләр бар инде. Әлбәттә, тел безнең өчен бик кирәк. Бик кирәк. Телсез халык әкрен-әкрен генә үлә инде. Ләкин минем Польша татарларының турында әйтәсем дә килә. Алар бит телсез хәзер, ләкин аның рухы бик каты. Рухыны иң беренче чиратта сакларга кирәк инде. Рухы була инде, татар теле дә кала инде. Хәзер юлыбыз Кытайга, телен, динен, йөзен саклап гомер итүче эшмәкәр Фәрхинур ханым янына. Беренче дәресләрен әнисеннән алган. Бүген инде ул зур тегү цехы җитәкчесе. Бу татар киім-кечәкләребез татар мәдәниятының иң негізгі бір түрі. Чөнки, мәсәлән, мен дә хәзер қалпағым, менә киіп отырған қалпағым белән татар қызы. Шуңа күрә мен сатуны инде ойласам да, иң асаслығы буны ғайри мәдәниятка киргизү, бу киім-кечәкләрнең шу варысы булу. Соңғы буынларға да варыс тәрбиелі оны енгізді. Тағын бір шундый ғибрәтлі язмышлы ғайлә артыннан Қырғызстанға кеттік. Қырғызстанда татарларының ізі бигірәк та көп и бигірәк та зур. Бірінші, шол көбі путь білен, ең бай татарлар өтіп кеткенлер Китайға. Бізні Қырғызстанны көріп, қалғанлар, и ачканлар беренче мактапны Кыргызстанда ачкан купец Абдулин деген. Беренче кожевенный завод, икенче кожевенный заводларны ачканлар безнең татарлар. Аларның кызлары, иптәшләре образованы булган. И шулар халыкны яратканлар беренче укытучы булып. Потому что урысча да белгәнләр. И татар белән кыргызларның теле охшаш. Илмир Вәли кызы үзе дә бу төбәктә бик танылган кеше, ире белән икесе дә эшкуарлар. Татар халкы өчен җан атып хезмәт итәләр. Булдыра алган чатырлы чаралар, сабан туй уздыралар. Татарлар бик бик нидә, бик. Татар дисәгез инде вот Кыргызстанда шу, особенно Джалабада бездә инде точно шулай. Кыргызстанның Жәләләбад өлкәсендә 2000-гә якын татар гомер итә. Идел татар башкорт оешмасы 2004 елны эшли башлаган. Илмир Вәли кызы аны 2006 елдан җитәкли. Нутмам, нутмам, нутмам шуны мен. Анам, бабам, карт бабам, милләтем,
татар екен. Татар тіліміз, әбет, пек дерлі, яны анамыздан, қарт бабаларымыз бір мирастыр. Мұтлақ сақламамыз керек. Тіліміз болмаса, яны бек язық болыр. Мында Тузлада балларға татар тілін үйретеміз, аптада бір сат. Бер қол-қола болайық бірлік, бондан тусын түрлік. Татарлыққа ант етек, жолындан жан берек. Балалар бізға, мына, татарлар кім екені бізге аны көбірек те көрсетірге керек, мына Татарстанда тұрған кішілерге қарағанда. Аларда ол натуральны келіп шыға, а бізде біз әйтмесек, ана білмейлер алар. Біздің она тілебіз, татар тілі біле қызық сонушылар, оны үйренерге тілеушілер, ортқаннан орта бара. Біздің татар әліфба татар яшмасы 2014 году болды. Рустам Миниханова тоже встречались мында біз. Финляндияда ғымыр етіп көркем ғамәлләр қылушы хатын қызларыбыз хақында жеткір мәсәк дұрыс болмаз. Бұл ел бар татар дүниясы тілінде. Фәрида ханым Низамыддин көптәнгі қиялының тұрмыш қауышуы тұрында жеткірді. Олар сіңлесі білә бірге Ғабдулла Тоқайының су анасы әкиятін екі тілді татарша, һәм фин тіліне тәржіме етіп шығарғаннар. Бик матур етіп безәлген, рәсімленген китапның соңғы бетінде әкиятінің язмасы да тәқдим етіле. Тоқай тілі әнді еңел төгіл бет әлеге балаларға. Жонан өтін алар, мұны финчада ұқасалар, бәлкі яқшырак бүтін әкиятнен әчіне кері алалар. Дұрыс өзің көңіл беріп қылған ғамәл матур келешекле. Ә Финляндиядағы мүретуші милләттәшләребіз мұны бик яқшы аңлай. Мен француз тілі білен келген едім мұнда, ләкен біздің ешеген жерде фламанд тілі керек болды. Шыңа көре мен алфавиттан башлап фламанд тілін ирендім. Әйе, әлігі ғойләнің тұрышлығына, үжәтлігіне, дәртіне соқланасығына қала. Брюссельде татар тұрмышын жанландырушы, дүресірегі бұлдырушылар нәқміне олар. Көп вақыт ұшырашуларыны да өзілерінде оздыралар. Әр вақытта да өзіміздің әнилеріңізді, халалжи фитерлеріңізді, қызларыңызды, көмем айтқанда енді қатын-қызларыңызды, шушы бүтін дүние қатын-қызлар мейрамы білен тәбрик етеміз. Оларға әр вақытта да бақыт, ғойла бақытты, сәлеметлік тілейміз. Биыл да мен айтасым келе, Милли Шура есімінен, бүтін дүние конгресс есімінен сізге ең біріншіден сіз болған үшін рахметімізді. Сіз болғаштым дүние көңілді, дүние бақытты, дүние кең, солай болып қалыңыз. Мейрам біле сізді. Лейсана Садырдинова, татарлар, Қазан. Татар хатын-қызлары әлігіліктен чисталығы, ұңғанлығы білен айырылып тұрған. Хабаровский шәһәрінде яшәуші милләттәшләребіз һәр дайым бірге жиылышып, татар милли ризықларын пешерәләр. Ғұмумән, бу аларда матур традицияға әйләнгән. Бірге жиылышып отыруға ни җитә? Хабаровский шәһәрендә шәк-шәкне ничек пешерәләр? Хәбәрчебез Лейсан Вафина күзәтте. Татарстаннан шитте яшәсә дә халкыбыз үзенең гореф-гадәтләрен онытмый. Татар халык ашларын да пешерә, җырларын да җырлый. Менә мәсәлән, ерак көнчыгышта да гүзәл хатын-кызлар менә шулай бергәләп җыелышып, татар халык ашларын пешерәләр. Майнур апа, бүген без нәрсә пешерәчәкбез? Бисмиллаһир рахман рахим. Бүген без пешерәбез чәк-чәк. Ул чәк-чәк бик матур не аш безнең татарларның ашлары. Ул бөтен мәҗлесләрдә дә, туйларда да, бөтен нидә, бөтен ниләрдә безнең
национальный интернет, татар, чек-чек без. Нет, вот беген без она лакуша пишере без. Хазер без ике кукаица табыз. Качан туганымны әни ауыл, татар ауылы болған, неткен сөй әни мені аманат еді. Әни мен качан тудым? Уборка еді, уборка. Игілі бит ол, мені бит ол шол. Игілі бит ол. Ауылларға барып выступат етейдік, нетейдік жырларға. Бігірек мен сөйдім. Мен думала, артист болармын деп. Ну, бұл алмадым. Құрметлі апқалар, мұна біздің бісміле бірін пішірілген тәмілі, нұрлы, қияшлы чәк-чәгі біз. Қойдағына борсақ та, әне шулай ойшы қиыз, кин күңір білен қоршала милеттәшләрі біз. Хабаровск шекшәгі нәқ қозанныққа кәбі болап шықты. Шейлі болғаш, әңгімі бізіні дәуам еттік. Мы дальневосточники, родились на Дальнем Востоке, но мы всей душой с Татарстаном и хотим, чтобы республика наша процветала и говорили на татарском языке. Я была в детстве, вот у меня родители уфимские татары, и они приехали в 1935 году. А мой отец приехал в 17 лет и, значит, воевал в японскую войну здесь. И, в общем, здесь он похоронен. И мы родились уже на Дальнем Востоке. Но мы, значит, очень любим татар, свою нацию. Поэтому хотим, чтобы она процветала и говорили на татарском. А меня отеманием Красноярский крайдан, вот шулдат... село Шулдат, анда тардылар, познакомились. Хабаровскида келдер, мен Хабаровскида туган бала, хабаровчанка, я коренная уже хабаровчанка. Это... Да, без сердца. Шотланды бик шотлана вас, потому что и даже сказать, что вот то или это, просто чтобы звук был этот татарский, и то уже как-то на душе, и песни, и это самое, и передачи, просто, и джерлар, да, без очень-очень бик ярата вас. Эйе, халкыбыз күркем, ғырур, бай. Гүзәл ханымларға шын күңілден сұқланып қайтып кеттік. Лейсин Вайфина, Татарлар, Хабаровск. Кем елмая жәйгі таң атқандай, балқып кетә шындық тирәяқ, нәфислігі гүлләр сықланырлық, күләшілікті аңа теңнәр йоқ. Кем қоллары ине, жирні емлей, изгілігі үлшәу тапқысыз. Ул әлбәттә яшәу шығанағы, тұрмыш емі, әнкәй, хатын қыз. Әйе, біздің тұрмышларыбызны емләндіруші, елмаюлары білән дүнияны балқытушы хатын қызлар күңілінде язлар яши. Олар қолы қағылған һәр бір әйбір яңарыш ала, яңа түсмірлер білән байытыла. Мұна біз Ақсыбай районында ішләп келуші Илхам ижат бірләшмәсінің күргәзмәсінде инандық. Рәсім ясағанда шегу шеккәндә жыр илһам шишмәсе сыман, асыл җепләргә кушылып ага да ага. Халкыбызның моңы, күңел җылысы иҗат җимешләрендә. Менә бу минем әниемнең шеккән әйберләре, ул күптәнге әниемнең истәлеге инде бу. Әнием үзе рәсемнәрне төшерә иде, үзлегеннән ясый иде, үзе шиге иде. Менә аның рәсемнәренә карап инде, без үзебез дә рәсемләр төшереп, шигүшегә башладык. Элек бит гел табигатта идек, гел урамнарда идек, кырларда идек, чәчәкләр җыеп үстек инде. Шушының өчен мин кичкенәдән
наверное, шишеклер үстерге да жараптым, менде шишеклер жерге да жараптым, мене шой шигерге да жараптым. Феузия апай әнисе қуллары білен шегілген тостымал сүлгілеріні қадірләп соқлый. Тире йоқтағы матурлықны күрә білу, тұйымлау, оңа нәғ әнисіннен күшкен. Әресім ясау сәләті. Әтейден күшкендір дей бөлім. Шынки біздің әтейбіз бек ұстабал тастасыйды. Ол ауылдағы бүтін күшілерге де терезе рамлар ясыйды, шкафлар ясыйды, бек матур еттіріп, ұзырлар бе ясыйды ол. Фәузия апаның ижаты бізді табиғат құшағына дәшесіман. Ауылларының тын һәм аулақ тықырық урамнары, кин қырлары, урманнары жанға рәхәтлік бире. Көңілді жылы хатирелеріні уята. Рәсімлеріне қорап, сықлан ухисын ешіру мүмкін түгел. Міне бұл картина біздің ауыл табиғаты, біздің қарасу табиғаты. Мен қоя басында өзімден фотоаппарат алып жүрейдім. Хәм өзіме шаған матур көрінішлерін кіл түшірейдім. Шушылардан Шушы қаршықладан қарап, картина барлыққа кетірейді менде. Мені ең ұратқан картиныңыз неңдей? Мені мұсылдыр дейінді, деп ойлайым. Шынки, мені бұл ұрман бойы. Біз бетінде бала вақытта ұрман бойларында өстік. Қырларда ұрман бойларында өстік. Мені ұран балылары желішіп, кетейдік ұрман бойларына, қырларға кетейік, су бойларына кетейік. Бәлке шушы табиғатта өскені біз, бізге мені шушыларына ясарға күш бергендер. Шушылар мені барда күш беріп, жиылып қалғандыр енді жүрегімде. Мені шушылар қазір шығалардыр енді. Рәссам өзінің ижад жимышлары білен тамашашы көңілінде матурлық хисләрі ұята. Өз көзләрі білен көрген қызурлықны халыққа жеткіре. Ақсубай жерлігінде ижадқа ғашық кішілерге ши. Оларыны енді 5 ел дауамында ішләп келуші Илхам ижад бірләшмесі бірләштіре. Фанера и пішке сөбе ябыштырып ясалған дей. Бақыр шыбықтан, темір шыбықтан ішіп нелерін. Узурларын бакылчылыктан ябыштырып ясалган. Эбу сондыкларны һәм сондыкшыкларны Фәнис Уәлиуллин үз куллары белән ясый. Сатуга түгел, бүләккә. Күз яуын алырлык сондыкшыклар ясау өчен 1-2 атна вакыт кирәк ди ул. Рәсемен, дизайнын да үзе уйлап чыгара. Мин эшләп бетергәч эшем белән бик озак вакыт сакланам. Үземнең эшем белән. Аның эше авырмы? Юк. Юк. Ауыр түгел. Хазір кибетлерде барсы да бар, нәрсе тілейсен. Барысы да, ана, стразыларда, нелерде, барысы да неде бар кибетлерде. Тілек кене болсын. Әйе, табиғат кішіні, кіші дүнияны безедейлер біздің халықта. Бұ бігірек тә халқыбыздың қол ұсталары, түрлі хүнер елері білен мақталған, Ақсубай түбәгі хақында әйтілген дейсәк елғыш болмас. Роза Дзятулина, Татарлар, Ақсубай. 8-ші март халықара қатын-қызлар күні яс һәм матурлық бәйрәм ол. Әстерханда бұл бәйрәм татар қызы конкурсы білән тура келді. Әлігі бәйге үлкәдә инде 10-ші тапқыр үткәрілі. Конкурста Әстерхан үлкәсінің иң шибәр һәм талантлы 7 қызы көш сынашты. Олар білән Гүлия Садықова танышып, аралашып қайтты. Яз ул хатын-кыз кебек, ягымлы, жылы, назлы, бераз киреләнеп тә ала. Юкка гына халыкара хатын-кызлар көне дә язның беренче аенда үткәрелмидер. Ә әлеге бәйрәм Әстерхандан татар кызы конкурсы белән туры килде. Татар кызы матур, татар телен белергә тиеш. Татар теле яшәсен, татар кызлар алга. Быел инде 10-нчы тапкыр үткәрелүче татар кызы матурлык һәм талант конкурсы Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шәйхразиевның Әстерханга булган эшлекле сәфәренә, Төньяк Кавказ һәм Көньяк федераль округларындагы татар оешмалары җитәкчеләре белән очрашуга туры килде. Бу үз чиратында тәҗрибә алышу дип билгеләп үтте ул. Шул ук вакытта хатын-кызларга булган хөрмәт сүзләрендә җиткерде. Безнең кызлар һәр вакытта тәртипле, ипле, уңга тырыш булганнар. Гаиләгә чыкта, кибә чыкта, җитен гаилә сагышты, алар һәр вакытта тырыш хатын булганнар. Ирне ир итә белгәннәр, балаларны тәрбияләп белгәннәр. Безнең әтиләргә һәр вакытта хөрмәт булып караганнар. Тәмне итеп ашарлардан чыгып, безнең кунакларны каршы алганнар. Шуңа күрә безнең кызлар, бу безнең киләчәк. Һәм менә без әйтәбез инде шушы татар кызы бәйгесе аша
Біз өзіміздің дүнияға өзіміздің қызларымызды көрсетеміз. Әм шушы қыздар паша өзіміз көрсетеміз милетімізді. Әстерханда яшап, татар халқының үсіші үшін үзлерінен зур қызмет көрсетушілерге бүтін дүния татар конгресінің рәхмет хатлары тапшырылғаннан соң бәйгінің төп үліші башланып кетті. Қызлар еңілік үзләрі білән таныштырдылар. Татар милли ашларын пүшіру ұсталықларын көрсеттілер. Бейеділер, жырладылар, татар тілін білу дәрежесіндә күш сынаштылар, шығырлар сөйләділәр. Кин Россия бұлап жәйләп ағар, үлбізнің матур еділі, шылы дей бұларында айлы бұзған Астырхан татарларын бізінді. Формат проведения за эти годы менялся несколько раз. В итоге он определился, так скажем, и мероприятие проводится на концертной площадке какого-либо зала. Ну и участницами всегда, естественно, становятся девушки, прошедшие отбор. Тағын шунысы иқтибарға лайық. Әлігі бәйгіні өткеруді жауаплы кішілер Дуслық Татар Милли Мәдени Жәмғиятінің яшлер бөлігі. За эти 10 лет у нас более 100 участниц приняло участие. И в этом году у нас принимают участие те девушки, которые уже как принимали участие в этом конкурсе в прошлых годах. Среди них и победительницы, и ведущие, также участницы нашего конкурса. Әлігі бәйрәмні Әстерханның міне деген екі егітті алып бары. Ринат әфенді міне шушы татар қызы бәйгісін алып бары сіздің үшін сізге нені жауаптылығы істейім? Откровенно говоря, для меня это большая честь, тем более вести юбилейный концерт, юбилейную татарочку, поскольку первый в 2008 году, собственно говоря, вел тоже я. Алы байрамыгыз сегіз жемар білен, шын хумылден табрик итем. Айлагызда тонишлык, именлік булсын, тазалық, саулық сізге. Рахат яшагыз, матур яшагыз, жырлап яшагыз, бейп яшагыз. Құтлаулар алырға да жетіштік, конкурсыны да күзеттік. Бәйге ойырым жыршыларының шығышлары Нур Татар Милли Мәдәниеті үзәге әзірләген биюлер білән үрліп барды. Белгілі болғанша түбек турын ұзып, жиңуші есімін яулаған қыз Қазанда ұзашақ финал конкурсына шоқыру ала. Зур залда түрлі түбеклерден, түрлі иллерден жиңуші қызлар бірге жиылып, күш сынашашақлар. Хәм біз енді міне шундай қоя зур финал ұза. Түмен, Ижау, Астрахан, Шилебі, Уфа, хәм башқа шундай шәһәрләргә финалларға барабыз. Шундай репортажлар ясыйбыз, танышабыз, нишек узамында. Қызларының һәр берсе ине күзе аша үтте. Конкурсантларға таләпләр зур. Бик зур процент инде ала кыз конкурста кайсы татарча матур сөйлей. Конкурсантлар түрлі номинацияларда жеңушілер болдылар. Әстерхан өлкәсінің ең талантлы һәм шибер татар қызы 2018 есіміне Ләйлә Мусаева лайық болды. Рәхмәт сізге. Менің шундай бәхетле ясаған үшін. Татар қызларына не тілектерің? Өз тілін, өз ғадәтлерін ұмытпасқа, олар білен тұрырға. Татар қызлары болдыра. Қазанда конкурсының финал үлішінде ұшырашқаншыға қадарлайлы. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Әстерхан. Мен язларға сені теңлі мәңкей. Яқты язлар кібі қарашын. Бүгін тарихи қадыр сәхифесі ана кішіге бағышлана. Әнкенің вафатындан соң фотоларына бір де қағылғаным жоқ еді. Ол өзі Башқұртстанның Илеш районы Исәмәт ауылында туған. Әткәсі Ғабдыл Керам Қахировның бірден бір сүрәті қалған. Бірінші бүтін дүния соғысында қатнашқан, аннан бір аяқ білен қайтқан. Әнкенің әнесі Хәкимә әбінің бір фотосы да сақланмаған, бәлкі болмағандыр да. Әнкеге 3 жас шағында өліп кетті. Әміне Хәкимә әбінің бір туғанларын яқшы қатырлен. Міне Хәкимә әбінің яш жағы. Артта басып тұрғаны. Ол Моллаян есімді кішіге кеуге шығып, аның үгей балаларын үстіре. Міне мұнысы Ғатифә әбі, әнке әне Ғатифә түткеді бірді еді. Ол Ақтаныш районының Елана ауылында яшады. Мұнысы Бектемір Абзықай, біз аны Ирақ бабай дей бірттік. Мұнысы әнкенің үгей әнесі, Әмина әбі.
Мене бу біздің алма бабыз, әнкенің сіңлісі Гүлжихан. Жизнебіз Фейзрахман Хабибрахманов Бәрәңгі районынан еді. Ғымыр бойы Перімде яшадылар. Бу біздің Шибәр апа, әнкенің сіңлісі Зәйтуна. Бұл Саратовта ғымыр сүрді. Әнке сіңлісі Гүлжихан білен Уфада балылар йұртында тәрбиелені. Әннәр әнкей Уфада тігу фабрикасында әшілі башлай. Әнкені ял жұртына жібереләр. 41-ші елінің июн айы, шында шақта суғыр шыға. Мұнысы әнкенің еш шағы, кеуге шыққаш, мен туғаш, біз бәләкей шақларда. Әнкей колхоз коммунистлары білен бірге, мұнысы біздің ауыл халқы ындыр табағында. Бұл енді біз үскен үйі, бік қадірлей. Әнкей сән болса, ей ғымыр кейлер дейәрі. Құрметлі тамашашылар, тапшыруымыздың ижат түркімі барлық гүзел затларымызны Яз бәйрәме халықара хатын-қызлар күні білен шын көңілден тәбірек ете. Сіздің барығызға да ұзын ғымыр, нықты сәлеметлік, тыныш, матур тұрмыш, шатлықлы бәхітлі күннәр тілейбіз. Сіздің тұрмыш бізге өрнек, еректесіз кешін үртесін, сізге насип болған бәхіт шатлық, яқшы күннәр мәңгі бітмесін. Сау болығыз.